Сенат қауіпсіздік кеңесі туралы заңды қабылдады. Заң жобасы Қазақстан Республикасының президенті туралы конституциялық заңының 33-ші бабына сәйкес әзірленді. Құжат Қазақстан Республикасы қауіпсіздік кеңесінің құқықтық мәртебесін, құзыретін және қызметінің ұйымдастырылуын айқындайды. Дәлірек айтсақ, ішкі саяси тұрақтылықты сақтауға, мемлекеттік тәуелсіздікті, аумақтық тұтастық пен халықаралық аренадағы ұлттық мүдделерімізді қорғау мақсатында зор жауапкершілік жүктеледі. 9 бірдей маңызды міндет айқындалып, мемлекеттік стратегиялық құжаттардың жүзеге асырылуын бағалау құрылым құзыреттерінің бірі болады. Жалпы құжат еліміздегі конституциялық кеңестің қызметіне қатысты қабылданған алғашқы заң. Қабылдаған заң мынау қауіпсіздік кеңесінің жұмысына нақты, тұрақты, көптеген сұрақтарды алып тастайтын нақты бағыт беріп отыр. Қазақстан Республикасы президенті елбасының ел өміріндегі тарихи миссиясына байланысты ол қауіпсіздік кеңесін өмір бойы басқару құқына ие болып отыр.